Отбасы – қоғамның іргетасы, отбасының амандылығы – елдің берекесі. Осыған байланысты Алматы қаласы Медеу ауданында 27 тамыз бен 10 қыркүйек аралығында «Бақытты ел – бақытты отбасы» атты науқан өтілуде. Қазіргі таңда бізде мемлекеттік, республикалық науқан өтуде, «Бақытты отбасы». Соған орай отбасы жайлы өз пікіріңізді айтып өтсеңіз. Отбасы сол ауызбірлік, бақыт, сондықтан тұрады деп ойлаймын. Бала шағаның амандығы мен қазақ елінің өмір бақи жаңағы ауызбіршілікте болсын. Рахмет сізге. Отбасы рахмет. Науқан өтуде, «Бақытты отбасы – бақытты мемлекет». Сол науқанға байланысты сіздер отбасы жайлы. Иә, білеміз. Отан отбасынан басталады. Тату үйдің тамағы да тәтті. Рахмет. Рахмет. Отбасыларыңызда барлығы жақсы болсын. Науқан барысында тұрғындарға түсіндірме жұмыстар жүргізіліп, отбасы ішіндегі өзара сыйластық пен құрметтің маңыздылығы атап өтілді. Сонымен қатар таратылған қызғылт сары түсті шарлар «Біз отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсымыз» дегенді білдіреді. Әр шаңырақта тыныштық пен татулық орнасын. Зорлық зомбылық – қылмыс, оған қоғамда орын жоқ. Махаббат пен мейірімге толы отбасы – бақытты елдің кепілі.